Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында тасқын суының кесірінен 5 бірдей ауыл тұрғындары үйлерінде қамалы отыр. Өйткені Шерубай Нұра өзенінің суы 3,5 метрге дейін көтеріліп, жалғыз жол өткелін шайып кеткен. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов қоғамдық кеңес алдында алғаш рет есеп берді. Облысымыздың 2017 жылғы әлеуметтік-экономикалық даму қорытындылары туралы айтқан әкім алдағы жұмыс жоспарымен де бөлісті. Қаламызда 16 көше атауын ауыстыру үшін қоғамдық тыңдалым өткізілді. Мағынасы түсініксіз немесе идеологиялық тұрғыда ескірген көше атауларын өзгертуді тұрғындар өзара сарапқа салды. Қарағанды облысында тасқын суының кесірінен 5 бірдей ауыл тұрғындары үйлерінде қамалып отыр. Өйткені Шерубай Нұра өзенінің суы 3,5 метрге дейін көтеріліп, жалғыз жол өткелін шайып кеткен. Бір аптадан бері қатынасыз отырған халық жылда қайталанатын мәселені шенеуніктер көпір салынса ғана шешіледі деп отыр. Қазір жолы шайылған Шопы елді мекеніне көлікпен өту мүмкін емес. 150-ге жуық тұрғыны бар ауылға тек қайықпен жетуге ғана болады. Бірақ ол қайықты тұрғындар 3 күннен бері көрмедік деп қапалы. Тіпті азық-түліктерінің азайғанын айтқан халық балаларын мектепке жіберуді де қойған. Қаншама ауру адамдар не істейді? Қайықтар жіберіледі, демшесінің қайықтар қайда? Бөлінеді ғой бәрі, көңіл аударылады бәрі. Қайда қалып отыр оның бәрі? Үйткені көрші ауылда оқитын 15 оқушы күнде өтіп келген көпірдің сиқы мынау. Онсызда адам шошырлық күйдегі қосымша өткелді 3,5 метрге дейін көтерілген Шерубай Нұра өзенінің суы одан әрі қиратқан. Жұрт арқанның күшімен ғана ілулі тұрған көпірден бала құласа ағысы қатты тасқын суы ағызып кетеме деп қорқады. Күнімізді қалай көреміз? Бер қарай бізге продукты балаларымызды мектепке қалай аржаққа мектепке қалай жібереміз? Ауылда тұратын 30-дан астам отбасы бұған дейін қалаға көпір арқылы қатынағандарын айтады. Бірақ бірнеше жыл бұрынғы тасқын ол жердің тасталқанын шығарған. Содан бері жұрт көктемде су келсе ауылдарынан шыға алмай қиналады екен. Ал биыл тұрғындардың үрейі арта түсті. Өйткені арнасынан асқан Шерубай Нұрамен бірге мұнда тағы 3 өзен суы құйылып жол өткелін қиратқан. Тілсіз жаудың құрсауында қалған халық әкім қаралардың жылда тек уәде беріп құтылатынын айтады. Уже айтайса жалықтық істемейді. Ала-қала кетеді, боқараса топырағы несін төгеді, не бір әгі не салмайды, көлісі бірдеңелер. Ал жергілікті шенеуніктер Шет ауданының 5 ауылында басталған тасқынның елді мекендерге қауіп төндіріп тұрмағанына сендірді. Ол аздай көріпкел шенеуніктер ағысы қатты тасқынның бір аптадан кейін басылатынын болжап отыр. Сондықтан үйлерінде қамалған халыққа уайымдауға негіз жоқ дейді. Есебіміз бойынша бір аптадан кейін мынау өзен өз арнасына түседі деп тұрмыз. Өйткені қазір су күнделікті мысалы төмендеп келе жатыр деңгейі. Ал Шопы елді мекенінің мұңына атқамінерлер биыл да бас ауыртпайды. Себебі 150-ге жуық адам үшін көпір салуға бюджеттен қаржы бөлінбейді дейді. Сондықтан әзірге шайылған жол өткелін құммен жамаудан өзге амал қалмай тұр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Парламент сенаторларының арқа жеріндегі сапарлары жалғасуда. Облыс орталығындағы бірқатар кездесулерден кейін халық қалаулылары өңірлерге жол тартты. Алғаш болып елордалық қонақтар Шахтинск елді мекенінің белсенділерімен жүздесті. Кездесу барысында депутаттар халықтың хал-ахуалымен танысып, жергілікті бұқараға елбасының 5 бастамасы қандай мақсатқа бағытталғандығы жайлы түсіндіріп, олардың сұрақтарына да жауап берді. Шахтинск тұрғындары мен сенаторлар арасындағы ашық әңгіме елбасының 5 бастамасы жайлы болды. Депутаттар бұл бастаманың бәрі халықтың жағдайын жақсартуға бағытталғанын атап өтті. Сондай-ақ жиын барысында қол жетімді пайызбен берілетін несие жайлы да сөз қозғалды. Шенеуніктер мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан барлық көмектердің тиімді тұстарын да атап өтті. Елбасының бастамасында көптеген жағдайлар қарастырылған. Мысалға салық деңгейі 1%-ға дейін азайту. Бұл да үлкен жеңілдік. Әрине, бұл жеңілдіктерге барлығы ие бола алмайды. Оның белгіленген шарттары бар. Бірақ менің ойымша, бұл жеңілдікке осы жерде отырған кеншілер ұжымы да ие бола алады. Сенатор Сәуле Айтпаева өз сөзінде өзін өзі жұмыспен қамтыған халықтың жай күйіне тоқталып өтті. Оның айтуынша бұл есепте көбінесе жағдайы төмен адамдар. Депутаттың айтуынша салық деңгейі азайту бастамасы ең алдымен сол адамдарға арналған екен.
Менің ойымша жағдайлары төмен халықтың есеп көрсеткішін білуіміз керек. Сонымен қатар олар немен айналысады, неменеге мұқтаж, білім деңгейлері қаншалықты екен білуіміз керек. Әрі қарай қандай бағытта жұмыс жасауға кеңес береміз, қалай көмек көрсетеміз соны анықтау керек. Себебі халықтың жағдайы көтерілсе барлығы жақсы болады. Жиын барысында Шахтинск кентінің белсенділері мемлекет басшысының әлеуметтік бастамаларын қолдайтындарын білдірді. Олар сондай-ақ сенаторлардан басқа әлеуметтік мәселелердің шешу жолын табуды өтінді. Мысалы, азық-түлік бағаларының негізсіз өсуі, еңбек ардагерлері туралы заң қашан қабылданады. Бұл тақырыптарды ардагерлер кеңесінің өкілі көтерді. Менің сіздерге айтарым, баға қашан тұрақталады, бағаның заңсыз өсуімен қалай күресуге болады, және мемлекет тарапынан бұл жағдайға қандай жұмыстар жасалып жатыр. Сонымен қатар еңбек ардагерлері туралы заң қашан қабылданады. Депутаттар еңбек ардагерлері туралы заңды ұсынушылардың қатары көп екендігін және бұл ұсыныс қабылдану мүмкін деп сендірді. Келесі сұрақ азық-түлік бағасының негізсіз өсуі. Бұл сауалға сенаторлар қазіргі уақытта парламентте үлкен заң жобасы қарастырылып жатыр. Ол баға мен тарифтерді қатаң бақылауға мүмкіндік береді деп жауап берді. Қазіргі таңда парламентте осы жағдайға арналған заң жобасы қаралып жатыр. Ол барлық бағаларды қатаң бақылауға мүмкіндік беретін болады. Алдағы уақытта жоба күшіне енеді деп күтілуде. Бұл жағдайда тұрақтандыру үшін жұмыстар жасалып жатыр. Президенттің әлеуметтік бастамаларын түсіндіру жұмыстары НОМ бірікке машина жасау зауытында жалғасты. Кездесуде өндірістік қуаттарды жаңғырту және жаңа технологияларды қолдану мәселелері талқыланды. Сондай-ақ елордалық қонақтар кәсіпорынның жұмысымен танысты. Мы не имеем права сварщиков учить, электросвистарей. Всех остальных обучаем сами. Кузнеца, токаря, фрезеро, любого. Бұдан кейін сенат депутаттары Шахтинск кентіндегі гемодиализ емдеу орталығына ат басын бұрды. Медициналық мекеме бір жыл бұрын ашылған екен. Бүгінгі күні орталық бүйрек ауруы бар 21 науқасқа қызмет көрсетуде. Дәрігер невролог Нурия Шарипова қазір Шахтинск қаласындағы науқастарға бүйрек ауруын емдеу үшін Қарағандыға барудың қажеті жоқ дейді. Сондай-ақ сенаторлар еліміздің өңірлерінде жоғары мамандандырылған орталықтардың және медициналық бөлімдердің саны жылдан жылға өсіп келе жатқандығын атап өтті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызға жұмыс сапарымен келген сенаторлар тәртіп сақшыларымен де кездесті. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінде 5 әлеуметтік бастаманы түсіндіру мақсатында шара өтті. Парламент сенатының депутаты Георгий Ким бірегей әлеуметтік бағдарламаның мүмкіндіктері туралы баяндама жасады. Қарағанды облысының ішкі істер департаменті қызметкерлерімен Георгий Кимнің кездесу ерекше болды. Себебі 10 жыл бұрын депутаттың еңбек жолы осында тергеуші қызметінен басталған. Елордалық қонақ президенттің әлеуметтік бастамаларын түсіндіруге арналған іс-шара барысында осы жайты еске алып, көпшілікпен бөлісті. Георгий Владимирович мемлекет тарапынан ішкі істер департаментінің қызметкерлері үшін барлық жағдай жасалғанын тілге тиек етті. Тәртіп сақшыларына әлеуметтік бастама өз септігін тигізе алады. Парламент сенат депутаты әрбір қазақстандық үшін қол жетімді баспана мәселесіне де баса назар аударды. 07-20-25 бағдарламасына қатысты көптеген сұрақтар қойылды. Әрине, бұл түсінікті нәрсе. Тұрғын үй мәселесі бәріміз үшін маңызды. Өз үйім болған әрине жақсы. Сол себепті де мемлекет осындай тиімді ұсыныстарын ұсынып отыр. Қазір жүзеге асырылуда. Георгий Ким 5 бастаманың әрқайсына тоқталып, департамент қызметкерлеріне әлеуметтік бағдарлама қалай жұмыс істейтінін түсіндірді. Іс-шараға қатысушылар сенаторға көптеген сұрақтар қойды. Ең маңыздысы газдандыру мәселесі болды. Барлық елді мекендерге магистральды газ құбыры қашан қосылатыны қызықтырды. Георгий Ким ауыл тұрғындарын газбен қамтамасыз ету үшін ішкі желі қаралуы тиіс екенін атап өтті. Бұл тұрғыда екі мәселені шешу керек. Бірінші, ол магистралдық құбырды мемлекет таратады, ал ішкі желіні жергілікті билік жасау керек. Себебі олар қайда қалай орналастыру керектігін жақсы біледі. Десе де аталмыш мәселе мәжіліс деңгейінде шешіледі, содан кейін әкімшілік жүзеге асырады. Ең бастысы бұл сұрақтың шешімі бар, бағдарлама жұмыс жасауда.
Естеріңізге сала кетсек, 2 сәуір күні Кеншілер қаласына Қазақстан Республикасының парламенті мәжіліс пен сенат депутаттары келген болатын. Бірнеше күн бойы елордалық қонақтар, студенттермен, сот қызметкерлері, еңбек ұжымдары және ауыл тұрғындарымен кездесіп үлгерді. Жұмыс сапары 5 әлеуметтік бастаманы түсіндіруге арналған. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жылу маусымын 15 сәуір күні аяқтау жоспарлануда. Жалпы облыста биылғы жылу маусымы штаттық кестеге сай жүргізілді. Бүгінде барлық станцияларда жанар жағармайдың қосымша қорыда сақталған. Қарағанды облысында жылу маусымы қалыпты деңгейде жүргізілуде. Синоптиктердің мәліметінше бұл маусымның аяқталуына да көп қалған жоқ сияқты. Сәуірдің 5-нен бастап түнгі ауа температурасы жоғарылай береді. Ал билік өкілдері жылу маусымын сәуірдің 15-інде аяқтауды көздеп отыр. Қазіргі таңда келесі жылға жөндеу жұмыстарының жоспары жасалуда. Бізбен бірге әкімдіктер мен кәсіпорындар 2018-2019 жылға дайындық жұмыстары қолға алына басталды. Алдағы уақытта біз тиісті мекемелермен жұмыс атқарамыз. Аппарат жиында көтерілген тағы бір мәселе тұрғындардың жылу компанияларына қарызы. Облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупаның айтуынша, аймағымызда жергілікті халық коммуналдық қызметтерге 800 миллион теңгенің көлемінде борышты болып қалған. Сондай-ақ жылу компанияларына мемлекеттік мекемелердің де қарызы бар екен, және ол сома күн сайын өсіп келеді. Бюджеттік мекемелердің біразы аудан қала әкімдіктері жылу компанияларына қарыз. Атап айтқанда Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев, Ұлытау аудандары да борышкер болып отыр. Облыс әкімдігінде көктемгі су тасқыны бойынша да жүргізіп жатқан жұмыстар талқыланды. Анатолий Шкарупа қардың ерігені өңір халқы үшін аса қатты қауіп тудырмайды дейді. Қазіргі таңда су тасқынына аса қауіп жоқ. Шет, Жаңарқа, Нұра, Қарқаралы аудандарында судың деңгейі көтерілу мүмкіндігі жоғары болғандықтан алдын алу шаралары жүргізілуде. Келесі аптада қардың соңғы бөліктері ерейді деп жоспарлап отырмыз. Синоптиктер биыл қар бірден емес жайлап ерейтінін ескертуде. Бүгінде қардың деңгейі түсіп, Самарқанд су қоймасының суы 248 миллион текше метрге жеткен. Бұл жағдай қалыпты деңгейді көрсетеді. Қала аудан әкімдері облыс басшылығына тиісті жағдайды хабарлап отыруы тиіс. Қажетті ақпараттың дер кезінде жетуі төтенше жағдайдың алдын алуға септігін тигізбек. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов қоғамдық кеңес алдында алғаш рет есеп берді. Облысымыздың 2017 жылғы әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары туралы айтқан әкім алдағы жұмыс жоспарымен де бөлісті. Сондай-ақ жиын барысында қоғамдық кеңес мүшелері өздерінің ұсыныстары мен пікірлерін ортаға салды. Жыл қорытындысы жайлы баяндаған облыс әкімі Ерлан Қошанов аймақты негізгі әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері табысты іске асырылғанын атап өтті. Өнеркәсіпте өндіріс көлемі 80% өсіммен 2 триллион теңгеден асқан, ал экономика өсімі 4,1%-ды құрайды. Индустрияландыру картасы шеңберінде инвестициялар көлемі 8 миллиард теңге болатын, барлығы 8 жоба іске асырылып, 300 жаңа жұмыс орны ашылды. Сонымен қатар агроөнеркәсіп кешенінде былтырғы жылы жалпы құны 22 миллиард теңге болатын 22 жоба жүзеге асты. Биыл 750 жаңа жұмыс орындарын құрумен 35 инвестициялық жобалар іске қосылады деп жоспарлануда. Былтырғы жыл аграршылар үшін онша қолайлы жайлы болмағаны белгілі, оны өздеріңіз білесіздер. Солай болса да өңіріміздің агроөнеркәсіп кешенінің өсімі 1,6%-ды құрады. Көктемгі егіс қарсаңында жеңілдетілген бағадағы жанар жағармайды жеткізу бойынша мәселе туындады. Алайда біз бұл мәселені жедел түрде шештік. Ауыл шаруашылығы товар өндірушілерін мемлекеттік қолдау көлемі артты. 2017 жылы ол 14,6 миллиард теңгені құрады. Агроөнеркәсіп кешенінде жаңа өндіріс орындарын құру бойынша жұмыс жүргізіп келеміз. Сондай-ақ аймақ басшысы облыстың экономикасына салынған барлық инвестициялардың 70% өңірдегі кәсіпорындарды жаңғыртуға және цифрландыруға бағытталған тілге тиек етті. Ерлан Қошановтың айтуынша, бүгінгі таңда өңірлік экономиканың құрылымымен бірте-бірте өзгерту қажет. Жылдан жылға шағын және орта бизнестің үлесі артып келеді. Бүгінде экономикалық тұрғыдан белсенді халықтың 1/3 осы секторда жұмыс істеуде. 1300 адам кәсіпкерлік негіздерінде оқып, оның 400-і өз ісін бастаған, ал 830-ы болса бизнесті дамытуға шағын кредиттер алған. Олардың көбі ауылдық елді мекендердің тұрғындары.
2017 жылы 60 мыңға жуық адам жұмыспен қамту шараларымен қамтылды. Олардың арасынан 50 мың адам жұмысқа орналастырылды. Былтыр жылы жаңа мемлекеттік бағдарлама басталды. Ол бағдарламада тұрғындарды жұмыспен қамту мәселесін шешудің әртүрлі жолдары қарастырылған. Мысалы, былтыр 8 мыңға жуық адам қысқа мерзімді курстардан өтті. Олардың 76%-ға жұмысқа орналастырылды. Биылғы жылдың міндеттерін сөз еткен Ерлан Қошанов президенттің бес әлеуметтік мәселесіне ерекше тоқталып өтті. Сонымен қатар жолдаудағы басым бағыттарды жүзеге асыру жолындағы жобалар туралы да айтылды. Аталмыш мәселеге қоғам кеңесі мүшелері де тоқталып кетті. Техникалық ғылымдардың докторы профессор Николай Дридж орталық Қазақстанды газдандыру сияқты жобаның маңыздылығын жоғары екендігін айтты. Долго бился над тем, чтобы дать газ центральный Казахстан. Бүгінгі таңда көп жобалар іске асырылып жатыр. Дегенмен де орталық Қазақстанға керек жоба ол газ құбыры. Көп тарихы бар бұл мекенге барлық қажетті жұмыстар жасалуы керек. Менің сұрайын дегенім, қазіргі уақытта осы мәселеге байланысты қандай шаралар қолданылуда? Орталық Қазақстанды газдандыру үшін республикалық бюджеттен 1 миллион теңге бөліну қажет. Газ құбырының негізгі бөлігі Қарағанды облысының аумағы арқылы өтеді. Бұл шамамен 850 километрді құрайды. Ерлан Қошанов аймақ билігі екі мәселе бойынша жұмыс істеп жатқанын айтты. Біріншісі құбыр салу үшін жер бөлу, ал екінші өңірдегі елді мекендерге газ құбыры желісінің құрылысы. Проводим по земле уже заседание земельных комиссий, оно прошло. Бұл жоба бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Қазіргі кезде жер мен жол мәселесі өз шешімін тапты деп айталамын. Осы жөнінде арнай комиссияда құрылды. Екінші мәселе магистралды газ құбыр станциялары. Ол Жезқазған, Қарағанды, Теміртау сияқты ірі қалаларда салынады. Жоспар бойынша 2020 жылға дейін кезең-кезеңмен іске қосылмақ. Сонымен қатар есеп беру кездесуде спортты дамыту мен білім денсаулық салаларына ерекше көңіл бөлінді. Облыс әкімі өңірдегі су тасқыны жолдарды жөндеу және тұрғын үй құрылысы да тұрақты назарда екенін жеткізді. Отырысты қорытындылаған қоғамдық кеңестің төрағасы Ерқара Аймағамбетов соңғы жылдары аймақта жетістіктер мен жақсы жаңалықтардың мол екенін атап өтіп, бұл орайда облыс басшылығына кеңес мүшелері атынан ризашылығын білдірді. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ал Қарағанды мен Теміртау қалаларында дәрігерлердің негізсіз психотроптық дәрі-дәрмек алуға рецепт жазып беріп келгендіктері анықталды. Облыстық ішкі істер департаменті аймағымызда жүргізген допинг жедел алдын алу шарасы барысында 37 заң бұзушылық фактісін тіркеген. Облысымыз бойынша полиция қызметкерлері есірткі және психотроптық заттарды заңсыз қолданысқа беруі мүмкін деген күдікпен 17 медициналық мекемені тексеріп шыққан. Психотроптық дәрілерге рецепті еш негізсіз жазып беру фактілері бойынша әкімшілік іс қозғалды. Сонымен қатар рейд барысында есірткі заттарының заңсыз айналымына байланысты да 11 құқық бұзушылық белгілі болды. Допинг жедел алдын алу іс-шарасы барысында есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының оның аумақтық бөліністері қызметкерлері мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабына сәйкес, яғни заңсыз есірткі заттарын сату және оны сақтау бойынша 11 факті анықталып, тергеуге дейінгі амалдар жүргізіліп жатыр. Кінәлілер жауапқа тартылатын болады. Қаламызда 16 көше атауын ауыстыру үшін қоғамдық тыңдалым өткізілді. Мағынасы түсініксіз немесе идеологиялық тұрғыда ескірген көше атауларын өзгертуді тұрғындар өзара сарапқа салды. Онда қоғам белсенділері мен билік өкілдері қатысып, ономастикалық атауларды өзгертуге дауыс берді. Первое, третье, кочевар, кто за? За все, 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 за все
Шараға қалалық мәслихат хатшысы, қоғамдық кеңес төрағасы және мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы қатысып, қандай көшелер ауысатынын атап берді. Жиын барысында даулы пікірлер де болды. Дегенмен көпшіліктің дауыс беруі арқылы ұсынылған барлық көше атауларын ауыстыру бастамасы қолдау тапты. Тұрғындар мағынасы түсініксіз, саяси тұрғыда ескірген аномастикалық атауларды өзгертуді үлкен көшелерден бастаған дұрыс екендігін айтуда. Мысалы, Ленин сияқты үлкен көшелерден бастау қажет дейді жиналғандар. Бізде мен коммунистік режим деген жақсы режим емес, оны тарих біледі, сол фашистік Гитлер режимінен кемес режим. Енді соның кешегі атауларын бәрін өшіруімізге тиіс болды. Ең бірінші октябрь мен Ленин көшесін ауыстыруымыз керек. Ленин дегеннің өзі мынау қазақтың 70%-ын қырған адамның бастауы содан болған ғой, оны жалпы. Қаламыздағы өзгертуге ұсынылған 16 көшенің ішінде 6 көше Қазбек би ауданынан, 10 көше Октябрь ауданынан деп белгіленген. Оның ішінде Асфальтная, Паровозная, Третья Кочегарка сияқты мағынасыз көше атаулары да бар. Қарағандыда мұндай атауының өзі күлкілі көшелер жетерлік. Жиын барысында көпшілік Шортанбай жырау, Ағыбай, Жидебай, Жарылғап, Жалаңтөс сияқты батырларға орталықтағы үлкен көшелерді беру қажет екендігін де ескертті. Жалпы биыл 30 көшенің атын өзгерту жоспарланған. Третий кочегарка дегенді, батан ел дейді. Сон маған қарсы болсаңыздар, айтасыздар, ешқандай не жоқ. Насыпная дегенді, жағалау, Овальная дегенді, бастау, Паровозная дегенді, Балаубаев, Батарейный дегенді, Ботов. Қаламыздағы 10 кеншіге кезінде социалистік еңбек ері атағы берілген. Осыған байланысты кастинг атындағы шақта ұжымы мен кенші ардагерлер кеңесі Коминтерна көшесіне сол еңбек ерлерінің бірі Жансейіт Әбдірахмановтың атын беру түсінді. Сонымен қатар өткізілген қоғамдық тыңдалым бойынша хаттама толтырылып, ол хаттама қалалық әкімдік мәслихат сайтында жарияланады. Одан кейін қалалық мәслихатта талқыланады. Содан соң белгіленген көшелерге жаңа атаулар ұсынылып, 2 аптадан соң тағы да қоғамдық тыңдалым өткізіледі. Ол шешімдер облыстық республикалық аномастикалық комиссияға жіберілмек. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Сіздерге қоштасамын. Амандықта жүрсіңіздер.